қазақстандықтардың атынан несие рәсімдейтін алаяқтар көбейген. Бір ғана Алматыда жыл басынан бері 400 адам алаяқтар құрығына түсті. Бұл туралы қалалық полиция департаменті мәлімдеді. Сөздерінше, өзге адамдарға жеке деректерді қандай жағдай болмасын беруге болмайды. Алаяқтармен күрес қалай жүргізіліп жатыр? Олардың арбауына түсіп қалмау үшін не істеу қажет? Алматылық әріптесім Арнат Дүйсен айтып берсін. Алматылық Әсем Леспек отандық телеарналардың бірінде журналист болып қызмет атқарады. Өткен демалыста белгісіз біреулер банк өкіліміз деп хабарласқан. Алаяқтар сіздің атыңыздан несие алғалы жатыр деп сөзге тартыпты. Менің жеке ақпараттарымды өзіме айтып отырған соң сөздеріне сендім дейді жәбірленуші. Кейіннен дәл сол қоңырау шалған алаяқтардың өзі екен. Екі банктен 2 миллионға жуық несие рәсімдеп өздеріне аударып алған. Қалай маған бір күнде, бір уақытта 1 миллион 900 мыңға жуық ақшаны екі банк бере салды несиені. Бұл жерде менің сұрағым, яғни алаяқтар ол банктердің қазіргі айтып отырған бар жаңағы өздерін ақтап алу мақсатында бар айтатындар, олар алаяқтар, олар алаяқтар, алаяқтар не істемейді. Яғни банктердің базасында да алаяқтар, сонда банктердің базасында бұл жерде бұғаттай ма деген ой. Бірден банкпен құқық қорғау органдарына арызданған әріптесіміз. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Күн сайын технология дамығанымен оны өздерінің теріс пиғылды әрекеттеріне пайдаланатындар көбейген. Сондықтан банк өкілдері сенімсіз мобильді қосымшалардан аулақ болуды ескертеді. Сонымен қатар әлеуметтік желіде ойнатылатын түрлі конкурстарға қатыспауға шақырады. Әлеуметтік желіде жалған алаяқтар парақша ашатын болады. Ол жерде банктің корпоративтік түстерін, банктің логотипін, ресми парақшадағы банктің түрлі суреттерін қолданады. Сол жерде түрлі науқандар ұйымдастыратын болады да, қандай да клиенттің жеңімпаз атанғаны туралы жалған ақпарат беріп, қомақты қандай да бір қаржын алу үшін банктың картасын немесе жеке шоттарын, жеке мәліметтерін сұрайтын болады. Мамандар көшеде сауалнама жүргізетіндерге де ешқандай ақпарат бермеу қажеттігін қатаң ескертеді. Қаржы нарығын реттеу агенттігі осы мәселеге қатысты біршама өзгеріс енгізіліп жатқанын айтады. Будет позволять сверять ИИН клиента с ИИНом телефонного номера. Бұл ереже клиенттің жеке сәйкестендіру нөмірімен несиеге өтінім беріп отырған адамның телефон нөмірі арқылы жеке сәйкестендіру нөмірін тексеруге мүмкіндік береді. Осылайша біз қаржылық қызметтерді пайдаланатындардың қауіпсіздігін реттей аламыз. Оған қоса агенттік тарапынан өзге адамға жеке деректерді бермеу туралы ақпараттар айтылып отырады. Бір ғана статистика, Алматы қаласында биылғы жылдың өзінде 400-ге жуық адам алаяқтар құрбаны болған. Және бұл қылмыстардың көбі шілде айына дейін тіркеліпті. Арнат Дүйсен, Болат Айтмолда, Атамекен Бизнес арнасы, Алматы.